Күндердің күнінде шашына ақ түскен жігіт ағасы шаштаразға келеді. Әдетке сай шаштаразшылар қолымен жұмыс жасап, аузымен әңгіме дүкен құрғанды, өмір туралы ой жарыстырғанды ұнатады емес пе? Бұл шаштаразда солардың қатарынан болып шықты. Құдай жоқ, деді ол нық сеніммен. Айналаңа қарашы. Қаншама ауру сырқау, қаншама бақытсыз адамдар бар. Қайғы мұң, соғыс, ұрлық қарлық, күйзеліс. Кәне, қайда Құдай? Әрине ол жоқ. Егер Құдай бар болса, бәрін ретке келтіріп, әділетсіздіктерді қалпына келтірер еді. Келуші жігіт өте парасатты, пайымы мол кісі болатын. Сондықтан сөз таластырып жатпады. Шағын ғана шаштараздың орындығында отырып, терең ой құшағына батты. Оның мына шаштаразға Алла тағаланың ұлылығы мен өзінің ойын қара байыр сөзбен түсіндіріп бере алмайтындығына көзі жетті. Шаштараз өз жұмысын аяқтады, ал кісі көшеге шықты. Бұл көшеде жағдайы төмен адамдар тұрады екен. Айналада қоқыстар үйіліп жатыр. Тілегенің алдыңнан іздемей-ақ табылар демекші, кенет алдынан өте жұпыны киімді, адам жеркенерлік түк басқан, лас, мұрты аузына түскен, ұйпа-түйпа шашы бар адам шыға келді. Қарсы келе жатқан адаммен кездесуге бар болғаны 10 метр жол қалған еді. Ақылды кісі дереу кері бұрылып шаштаразға оралады. Бұл дүниеде шаштараздар жоқ, мен қазір саған оны дәлелдеймін, деді. Шаштараз әлгі кісіні есі ауысқан екен деп ойлады. Ол мүдірмеген күйде шаштаразшының қолынан ұстап далаға алып шықты. 10 метр жердегі қаңғыбасты нұсқады да, мына адамға қарашы. Жер бетінде шаштараздар болса, көше бойында осындай күзелмеген адамдар жүрер ме еді? Шаштараз таң қалған кейіппен былай деп жауап қатады. Ол менің алдыма келмеді ғой, ал мен оның артынан жүгіріп жүрмеймін. Егер ол алдыма келген болса, бәрін ретке келтіріп берер едім. Ақылды жігіт ағасы жай ғана күлімсіреді де, сенің құлағың өзі тіліңнің айтқанын естіді ме? Құдай әрине бар. Дәл солай әлемде зұлымдық пен қайғы да адамдардың Құдайдың алдына келмегендігінен пайда болады. Адамдар өздерінің өмірін өз қалауларымен таңдап алады да, нәтижесінде Құдайды айыптайды. Немесе Құдайдан мұның бәрі не үшін деп өкпесін айтады. Жауап біреу ғана. Адамдар Алланың емес, өздерінің айтқандарымен жүреді де, жандары қанағаттанбайтын нәтижеге жетеді. Егер Алланың тыйғанынан тыйылып, бұйырғанына құлақ асса, Алладан қол жайып сұраса, Алла пендесінің қолын бос қайтаруға ұялады. Арамызда қаншама пенде өз таңдауының жемісі үшін Аллаға назын айтып жүр. Рас, тағдырда, үкімде бар. Сол сияқты адамға да таңдау берілді емес пе?